Талпа, республикадағы дәрі-дәрмек саудасындағы қазіргі ахуал мен бағаның шектен тыс шарықтауы осы күні халықтың наразылығын тудырып келеді. Мәселен, кейбір пайда күнем делдалдар бағаны 300%-ға дейін көтерген. Мұндай деректерді таяуда осы саланың мамандары да жария етті. Дегенмен, халықты емес қалтасын ойлаған бизнес өкілдеріне тосқауыл болар күн алыс емес. Тілшіміз Раушан Сайлауқызы тақырыпты жан-жақты зерттеді. Жасы 80-ге жақындаған Дират Шымырбайұлы екі рет инсульт алған. Жүректің қан қысымының дәрілерін үздіксіз тұтынады. Бағасында бақылап бағамдап отырған ақсақал дәріні сауда көзіне айналдырғандарға наразы. Бұрын дәріге 5000 теңге кететін, қазір 10000 теңге болды. Жансақтайтынымыз осы дәрігіне. Бүгінде ауру жасталғамайды. Дәрі-дәрмек үлкен кішінің де қажеттілігіне айналған. Алайда құны көптің көңілін көншітпейді. Әрқайсысы соған 30-35 мың теңге біз сол дәріге кетіп отырады. Әр аптека бағалар әртүрлі ұстайды. Бағалар өте қымбат, екі есе деуге болады. Астана қаласындағы Қажымұқан Мұңайтпасов көшесінде қазғатар орналасқан бірнеше мынадай дәріхананы көруге болады. Бір аумақта орналасқан бұл нысандар бағаны біркелкі ұстай ма? Ендеше тексеріп көрейік. Сонымен біздер теген дәрілердің бағасы жер мен көкте екен байқауға болады. Мәселен, амбробене сұйықтығы 700-ден 1000 теңге аралығында. Вулканазол дәрісі де дәл осындай айырмашылықта. Ал лазалван дәрісінің ең төменгі құны 1400 теңге болса, ең жоғары бағасы 2660 теңгеге дейін сатылып тұр. Ал күнделікті көп тұтынатын антибиотик аугментин дәрісі кейбір дәріханаларда 2000 теңге, ал енді бірінде 4000 теңгеге дейін бағаланған. Бір аймақтың өзінде баға әртүрлі, демек дәрі құнының шарықтауына көлік тасымалын сылтауратуға негіз жоқ. Керісінше көпшіліктің көксегені қосымша пайда табу. Ал Қазақстанға дәрі жеткізетін бір ғана СК фармация компаниясы мұны әр елдің валюта бағамының өзгеруімен байланыстырып отыр. Тығырықтан шығудың бір жолы отандық фармацевтиканы дамыту. Жеріміз бай жер. Осы жерде дәрі шығаруға болады. Сонда соларды дәрі шығарудың себебін ойлау керек. Жалпы елімізде 8,5 мың дәріхана бар. Олардың 94%-ы жекенің қолында. Дәрі өндіретін 51 кәсіпорын жұмыс істейді, 13-і халықаралық стандартқа сай. Отандық фармацевтика демекші кәсіпорындардың басым бөлігі Шымкентте орналасқан. Солардың бірі Химфарм компаниясы. 200-ден астам дәрінің түрін шығарады. Кәсіпорын сұранысқа сай бірлесе жұмыс жасауға әзір. Біз халықтың әлеуметтік жағдайын есепке аламыз. Сондықтан да бағасы шетелдік дәрілерден арзан. Егер сұраныс түссе, барлық дәріханалармен жұмыс жасауға әзірміз. Елімізде сатылымға рұқсат етілген 7700 дәрі-дәрмектің 7%-ы шетелден әкелінеді. Қазақстандық дәрі елдегі нарықтың 11%-ын ғана қамтып отыр. Отандық өнімдердің саудасы баяу болуына шетелдік компаниялармен жасалған ұзақ жылдық келісім кедергі, дейді мамандар. Дегенмен келер жылы қабылданатын жаңа заң жобасы біраз мәселені реттеуі мүмкін. 2018 жылдың 1 қазаннан бастап дәрі бағасын реттеу туралы заң күшіне енеді. Әзірге құжат қаралу үстінде. Осы жаңа заң аясында баға барлық жерде біркелкі сақталатын болады. Министрлік 2025 жылға дейін отандық дәрінің нарықтық деңгейін 70%-ға жеткізуді көздеп отыр. Бұл әлбетте шекті бағаның шеңберден шықпауына сеп болмақ. Ал оған дейін ауырып қымбат дәрі іздегеннен ауырмаудың жолын іздеген абзалырақ. Раушан Сайлауқызы, Қанат Жұмабек, Олжас Берікбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.